Ал Экспо'нын экс-төрағасы Талғат Эрмегияевтин туған туыстары құқық қорғау органдары тарапынан қысым көрдік деп шағымданып отыр. Айтуларынша, тіпті ауылдағы үйлеріне дейін тікұшақпен аңдып, фотоға түсіріп, шенеуніктің өзінен кішінісін 3 күн тергеуге алған. Бірінен соң бірі болып жатқан бұндай жағдайдан соң күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырылдық дейді олар. Талғат Ермегияевті бір айлығынан бастап бағып алған, сондықтан мен оның әкесімін деген Әмет Ермегияев ақсақал ұлы күдікке ілінгелі өздерінен маза кеткенін айтады. Айтуынша, соңғы күндері Алматы облысы Райымбек ауданындағы үйлерін тікұшақ аспаннан торуылдайтын болған. Ойында ештеме жоқ, үйде отыр едім, балаларым шулап үйге жүгіріп келді. Вертолет үйдің төбесінде бізді суретке түсірді деп. Далаға шықсам, ұзын кабельмен фотоаппаратын түсіріп. Тергеуісінің мұндай элементтерінен тіксініп қалған Ермегияевтің туыстары өздеріне қатысты заң өкілдері тарапынан бақылаудың күшейгенін айтады. Тегіне қарап тергеуге жаппай шақыртылуда дейді. Кейбірін тіпті ешқандай ескертусіз жұмыс орнынан да алып кеткен екен. Талғаттан кейінгі екінші балам Бақытжан деген балам бар. Алматыда қарапайым жұмыскер. Соны жұмыста отырған жерінен Астанаға алып кетіпті. Келінім келді үйге жылап. Ата Бақытжанды Астанаға алып кетті деп. Мынау не деген сұмдық? Күңіренген әкенің сөзінше, тергеушілер өзге туыстарды да шетінен жауап алу мақсатында сұрақ қалып жатыр екен. Ал еліміздегі білікті заңгерлердің бірі тергеу барысында күдіктінің туыстарына қысым жасау қылмыстық процессуалдық кодексте көрсетілмеген дейді. Тіпті күдіктінің туыстары тергеу барысында ешқандай жауап бермеуге де құқылы екен. Туыстардың керемет құқығы бар. Тергеу барысында тергеуші куәгер ретінде сұраған күдіктінің туыстарына мұны ескерту керек. Ал туыстарға қысым көрсету заңсыз. Оларға сырттай бақылау орнату белгілі бір заң шеңберінде ғана жүзеге асу керек. Оған арнайы рұқсат болуы міндетті. Айта кету керек, Талғат Ермегияев Экспо'ға бөлінген 4 миллиард 200 миллион теңгені талан-таражға салды деген күдікпен қазір үй қамауында отыр. Тергеу барысында оның қамалу мерзімін арнайы органдар осымен 3-ші рет созып, 12-ші қазанға дейін ұзартқан. Жарас Ниязбек, Бауыржан Нарымбетов, Информбюро 31-ші арна, Алматы.